Өңір башысының бүгінгі есеп беру кездесуі Трансэнерго акционерлік қоғамының мәжіліс залында өтті. Оған қаланың өнеркәсіп кәсіпорындары ұжымдарының жұмысшы қызметкерлері, шағын және орта бизнес өкілдері қатысты. Сондықтан болар қала әкімі өз баяндамасында әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштеріне кеңірек тоқталды. Өткен жылы өңір экономикасы өнеркәсіп өндірісі есебінен өсті. Негізгі капиталға 163 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылды. Бұл қаржы алдыңғы жылмен салыстырғанда 3 есе көп. Қазір таңда қаланың индустрияландыру картасы аясында жалпы құны 18,5 миллиард теңге болатын 27 жоба жүзеге асырылуда. Мұнымен бірге өткен жылы жалпы көлемі 2 миллиард теңге болатын 10 нысан іске қосылып, оның негізінде 300 жаңа жұмыс орны құрылды. Сондай-ақ 2013 жылы 9 қолдан ұрықтандыру орталығы алғаш рет іске қосылды. Мал шаруашылығы саласында орта және ірі тауар шаруашылықтарының санын арттыру және асыл тұқымды мал шаруашылығын дамыту бойынша жұмыстар атқарылды. Мал шаруашылығында ет өндіру 108,4%-ға, сүт 101,8%-ға өсті. Ауыл шаруашылық тауарларын өндірушілер 2013 жылы 1,5 жылдық мал азығын қорын дайындады. Ветеринарлық нормаларға сәйкес малды тексеру және вакцинациялау жүргізілуде. Сондай-ақ 2013 жылы қаланың ауылдық округтеріндегі малдық барлық түрлерін түгендеуге 100%-ға қол жеткізілді. Онан әрі әкім тұрғындарды жұмыспен қамту, қолжетімді тұрғын үй, шаруашылығын жаңарту, қаланы көркейту және көріктендіру бағдарламаларының қалай орындалып отырғанына талдау жасады. Жол жөндеу, мектеп пен мектепке дейінгі балалар мекемелерінің құрылысы мәселелерін қозғады. Жыл сайын қала бюджетінің 70%-ға жуығы білім мен денсаулық саласында бөлінеді. Былтыр 192 миллион теңгеге 13 білім нысаны жөнделіп, Ақжар, Жаңақоныс, Құрайлы ауылдары мен оңтүстік батыс аудандарында шағын дәрігерлік амбулатория ашылды. Оңтүстік батыс ауданында 2013 жылдың ақпан айында 600 орындық орта мектеп пайдалануға берілді. Өткен жылы ауыл шаруашылық дақылдарының егісі қала бойынша 22,7 мың гектарға егілді. Олардың ішінде дәнді дақылдар егісі 13,8 мың гектар, майлы дақылдар 2,15 мың гектар, мал азығы дақылдары 3,15 мың гектар, картоп 1,7 мың гектар және көкөніс 1,3 мың гектар құрады. Жинау нәтижелері бойынша картоптың, көкөністер мен мал азығы дақылдарының жоғары өнім алынды. Мал азығы егістерін қалпына келтіру және жайылымдарды суландыру жөніндегі жұмыстар жүргізілуде. Кездесу соңында шаһар басшысы азаматтардан келіп түскен сауалдарға жауап берді. Сауалдар негізінен жаңадан бой көтеріп жатқан аудандарға автобус жіберу мәселелеріне қатысты. Ерхан Омаров құрылыстар әлі де салынатын жаңа аудандарға әуелі инфрақұрылымдар толықтай тартылуы керек деп жауап берді. Дегенмен бұл мәселелер көп кешікпей жолға қойылады деп уәде етті. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.